бүгін басты ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара. Дәл қазір елордада үкімет отырысы өтіп жатыр. Күн тәртібіне бірнеше маңызды мәселе шығарылған. Бұл жиын әріптесім Нұршапағат Несіпбаевтың назарында. Нұршапағат, қайырлы таң. Бүгінгі үкімет отырысында қандай сұрақтар қаралады? Қайырлы таң, Марал. Бүгінгі үкімет отырысында әдеттегідей бірнеше мәселе қаралады. Солардың біріншісі студент жастардың жағдайы. Нақтырақ айтсақ, елбасының студенттердің тұрғылықты жерін жақсарту бойынша берген тапсырмаларының орындалу барысы. Жалпы жастарды жатақханамен қамту мәселесі еліміздегі жастар жылының салтанатты ашылу рәсімінде де көтерілген болатын. Пәтер жағалған жастардың тұрмысын түзеу үшін 2022 жылдың соңына дейін 70 мың орындық жатақхана салу көзделіп отыр. Бұдан бөлек бүгінгі үкімет отырысында ауыл ел бесігі жобасы туралы да айтылады. Бағдарлама аясында әуелі 1500 елді мекен іріктеледі. Жыл сайын оларды жан-жақты дамыту үшін қазынадан 30 миллиард теңге бөлініп отырады. Осылайша алдағы 3 жылда елді мекендерді көркейтуге 90 миллиард теңге жұмсалмақ. Бұл қаражат негізінен елді мекендердегі коммуникациялық инженерлік инфрақұрылымды сондай-ақ әлеуметтік нысандарды жөнге келтіруге арналған. Сондай-ақ наурыз айында өткен үкімет отырысында ауыл шаруашылығы министрі Сапархан Омаров жалпы бизнес жобаларды жүзеге асыру үшін 7 жылға дейін жеңілдетілген несие берілетін мәлімдеген болатын. Олардың жылдық сыйақы мөлшерлемесі 6%-тен аспайтын көрінеді. Бүгінгі үкімет отырысында осы тектес бастамалардың қаншалықты жүзеге асып жатқанын білетін боламыз. Марал, мендегі бар ақпарат әзірге осы. Сөз тізгінін өзіңізге беремін. Рахмет, келе байланыста болған әріптесім Нұршапағат Несіпбаев. Хабарымызды жалғастырамыз. Еліміздегі оқушылар мемлекеттік тілмен қатар неміс, кәріс, француз, украин, тәжік, араб тілдерінде қоса меңгеріп келеді. Ол үшін қосымша сабақтар өткізіледі. Өзге тілді оқи ма, жоқ па, оны баласының ата-анасы шешеді, яғни міндетті емес. Шет тілдің бірі елордадағы бірегей мектеп гимназияда оқытылады. Білім ордасына біздің түсірілім топ та барып қайтты. Ми з вами починаємо урок. Давайте пригадаємо, якими словами ми почнемо. Наталья Глущенко. Елордадағы нөмірі 47-ші мектеп гимназияда 24 жыл бойы қызмет етіп келеді. Украин тілінен сабақ береді. Оқу ордасында осы күні бірнеше ұлттың балалары білім алады. Дети очень с удовольствием изучают этот язык. Оқушыларымыз украин тілін асқан қызығушылықпен оқиды. Мектепте украин ұлтының балалары да аз емес. Сондықтан бұл алдымен тарихи отандарын білуге жасалып отырған мүмкіндік. Яғни елімізде барлық азамат тең құқылы. Бәрі бірдей оқып, өмір сүріп, қызмет етеді. Салт дәстүрлерінде сақтап, ұлттық құндылықтарын дәріптей алады. Синим небе майрис два крыла, целая леченька нам доль принесла. Бұл жерде оқушыларға украин тілі тереңдетіліп оқытылады. Бүгінгі күні мұндай оқу ордасы Орталық Азияда біреу ғана. Сондықтан мектепте білім алғысы келетіндердің қатары да қалың. 1994 жылы 8 ақ оқушы болатын. Қазір білім алатын балаларымыздың саны 263-ке жетті. Кешеніміздегі балабақшада 20-ға тарта бүлдіршін тәрбиеленіп келеді. Гимназияда 24 ұлттың өкілі оқиды. Барлығы да украин тілін меңгеруге құштар. Сөйлейді, ән айтады, украинданың тарихын, мәдениеті мен әдебиетіне терең бойлайды. Бүгінде Қазақстан мектептерінде жаңа тәжірибе қалыптасып келеді. Бұған дейін оқу ісі тек типтік жоспар негізінде жүргізілетін, яғни оған өзгерту енгізу мүмкін емес еді. Ал қазір жағдай өзгерді. Мектептердің алдында таңдау бар. Мәселен, өзге этностардың тілін меңгеру бойынша факультативті сабақтарды оқу бағдарламасына енгізуге болады. Тіпті оны ата-аналар да ұсына алады. На данный момент в нашей стране существует... Біздің елде бірегей тәжірибе бар. Оған сәйкес білім алу тілін таңдауға болады. Ол оқушылардың сұранысына байланысты. Біздің мектептерде ата-аналар қоғамы оқушылардың сабағына белсенді араласа алады. Ата-аналар кеңесі өздері ақылдаса келе, қосымша үшінші немесе төртінші тілді бізге ұсынады. Оған қоса, еліміз бойынша үш тілді негіздегі білім жүйесі енгізілуде. Қазірдің өзінде Қазақстанда мемлекеттік, орыс және ағылшын тілдерінде сабақ 150-ден астам мектепте жүргізіліп жатыр. Қорған Төреқожа, Ермек Кеншімбек, Хабар 24.
Ақтөбеде 4 ұлттың тілін үйрететін жексенбілік мектеп жұмыс істеп тұр. Онда 200-ден астам өзге ұлт өкілі ана тілінде білім алады. Одан бөлек Қазақстан халқы кіші ассамблеясы жанында қазақ тілін үйрететін курс бар. Оқытушылардың айтуынша мемлекеттік тілді меңгергісі келетін ниеттілер көп. Жылына 500-ден астам өзге ұлт өкілі тіл сындырып арнайы сертификат алады. Ассамблеяның қолдауымен ашылған достық үйінде 19 этномәдени бірлестік бар. Олардың әрқайсысы төл мәдениетін дамытып, ұлттық құндылықтарын сақтауға мүмкіндік алған. Мұндағы музейде әр ұлт бір бұрыш арналған фонда қолөнер бұйымдары, ұлттық киімдері мен тарихи жәдігерлер қойылған. Жалпы өңірде 88 ұлт пен ұлыстың өкілі тұрады. Достық үйлері облыстың бірнеше ауданында ашылған. Бұл мектепте біздің Әзірбайжан бауырларымыз, татарлар, кәрістер, украиндар өздерін ана тілдерінде білім алады. Тек қана мектеп қабырғасында білім алмайық, олар республика облыс көлеміндегі міндетті шараларға қатысады. Ол байқау болсын, фестиваль болсын. Сонымен қатар біздің облысымызда өтетін шаралардың көпшілік шараларға мәдени өздерін үлестерін қосады. Мақсаты әр ұлт өзін ана тілін білуге міндет. Бүгін Нұр-Султан қаласында Қазақстан халқы ассамблеясының 27-ші сессиясы өтеді. Осы ретте айта кетейік, ұлтаралық татулық пен келісімнің қазақстандық моделі әлемде бірегей болып табылады. Бүгінде елімізде 120-дан астам ұлт өкілі тату-тәтті өмір сүріп жатыр. Ал ассамблеяның маңызы туралы парламент мәжілісінің депутаты, Қазақстан халқы ассамблеясы депутаттық тобының жетекшісі Сауытбек Абдрахмановпен сөйлессек. Сауытбек Абдрахманұлы, қайырлы таң. Алдымен осы бірегей ұйымның тарихына тоқталсақ, өйткені аталмыш институт құрылар шақта басқасында өзіңіз болдыңыз. Жалпы Қазақстан халқы ассамблеясын құруға қандай қажеттілік болды? Жақсы, расында да тарихқа шегініші саған артық болмайды. Жақында Нұр-Султан қаласындағы ұлттық академиялық кітапханада мемлекеттік хатшы Марат Тажиннің жетекшілік етуімен Қазақстан халқы ассамблеясының кеңесінің отырысы болды. Сонда Марат Мұхамедқазылы сөзінің басында мен осы залда ассамблеяның басқасында болған ағаларымызды, азаматтарды көріп қуанып отырмын деді. Расында да сол залда отырған Оралбай Әбдікәрімов, Қуан Сұлтан сияқты ағаларымыз сол шаруаның басы қасында болып, елбасына көмектескен болатын. Ал енді жаңағы сіздің қандай қажеттілік болды деген сұрағыңызға байланысты, сол кездегі қиын жағдайды біз нақты көзге елестетуіміз керек. Кеңес одағы тарап 15 республика, 15 жаққа кеткен кезде біздің елімізде көптеген қиындықтар алдымыздан шықты. Сол көптеген қиындықтардың біреуі және ең үлкені деуге болады, ұлтаралық қарым-қатынастардағы қиыншылықтар болатын. Горбачев тақтан тайып бара жатып, қызметін тапсырып бара жатып, Қазақстанның солтүстіктегі 5 облысы Ресейге бейім деген сөзді айтып қалды. Пять северных областей Казахстана тяготеют к России деп. Содан кейін ақ біздің елімізде әр жерде сөз көбейіп, акциялар басталып, әр түрлі жиналыстар жиілей берді. Оралда, Петропавлда қазақтардың жиыны апта аралатпен, аралатпағымен ай аралатып өтіп жатты. Оған өрі түрі келіп, ашынғаннан қатты айтатын, артық ауыз айтатын біздің қандастарымызда аз болған жоқ. Осындай қиын жағдайға Өскемендегі 4-1 қазақ азаматын шешен жігіттерінің бауыздап кетуі де қосылып, елді қатты түрліктірді. Осындай кезде президент Нұрсұлтан Назарбаев елдегі ұлтаралық қарым-қатынастың жағдайына ерекше мән берді, этносаралық келісімге қатты күш салды. Сондықтан да Нұрсұлтан Назарбаевтың тікелей тапсырмасы бойынша 1992 жылдың 1990 айында Қазақстан халықтарының форумы өткізілді. Қазақстан халықтарының форумы Алматыда Балуан Шорақ атындағы спорт сарайында өткізілді, өте тамаша болды. Спорт сарайының төбесіне шаңырақ формасын керіп, түрлі түсті арқандар тартқан кезде сол залға жиналған 2000-ға жуық халық бүкіл барлығы өзін бір ортақ шаңырақтың астында алғаш рет сезінді. Жалпы Нұрсұлтан Назарбаев біздің еліміздегі барлық жақсы жаңалықтарын бәрінің басында болған адам, бәрін ұйымдастырған адам, бәрін тегіс жерден қалап шыққан адам. Соның ішіндегі ең ерекше айтатын жағдайдың біреуі жаңағы этносаралық қарым-қатынас.
біздің көп тілді, көп тінді, көп тілді сипатымызға байланысты неше түрлі сәуегейлер болжамдар айтқан. Солардың ішінде атақты саясаткер Зигмунд Бжезинский ең алдымен ұлтаралық қақтығыстар Қазақстанда басталады. Өйткені онда көптеген ұлттар бар, онда көптеген конфессиялар бар деп өзінше сәуегейсіген болатын. Рас, Бжезинский әлемнің даму процесін негізінен дұрыс болжады, Қытайдың көтерілетін болжады, КСРО-ның тарайтын болжады, социалистік системаның тарайтын болжады, нарық экономикасының барлық әлемге тарайтын болжады деген сияқты. Бірақ дәл осы бізге келгенде Бжезинский оңбай қателесті, омақаса құлады. Оны омақаса құлатқан, оңбай қателестірген Қазақстан халқының бірлігі, осы елдің иесі, осы жердің иесі, қазақ халқының кең жүрегі. Барлық халықтарды бауырына тартып, достық құшағын ашып, сол өзінің жерінің, өзінің елінің кеңдігін көрсеткендігі. Осы артықшылықты пайдаланған Нұрсұлтан Назарбаев 1995 жылғы 1 наурыз күні Қазақстан халқы халықтары деп аталды, әуелде Қазақстан халықтары ассамблеясын құру туралы жарлыққа қол қойды. Ол күн міне соңғы 3 жылдан бері алғыс айту күні болып жарияланады. Енді осы ұйымның маңызын атап өтсек, ел дамуына қосып жатқан үлесі қандай? Ең алдымен елдің ойдағыдай дамуы үшін елге тыныштық керек. Елге береке бірлік керек. Осы тыныштықты да, осы береке бірлікті де жасауда Қазақстан халқы ассамблеясының рөлін ешқандай сөзбен жеткізіп айтуға болмайды. Елдегі сан түрлі ұлттың басын қосып, бір шаңырақтың астында біріктіріп, тілі басқа барша жұртты, тілегі басқа бір жұртқа айналдырған Нұрсұлтан Назарбаевтың еңбегі, соған көмектескен Қазақстан халқы ассамблеясы бұл шығар күнде шындық. Жаңа жоғарыда бүгін ассамблеяның сессиясы өтеді деп атап өттік. Күн тәртібіне қандай мәселелер шығарылады? Күн тәртібі 27-ші сессияның былай аталып отыр. Тыныштық пен келісім формуласы, әлеуметтік бірлік және жаңғыру деп аталады. Әлеуметтік бірлік тақырыбы бүгінгі таңда өте өзекті болып отыр. Біз Қазақстан Республикасы Конституциясының 1 бабының Қазақстан Республикасы өзін құқықтық, зайырлы, демократиялық және әлеуметтік мемлекет екендігін орнықтырады, ретінде орнықтырады деген сөзін жақсы білеміз. Осы тұрғыдан қарағанда кейінгі кезде әлеуметтік дамуға байланысты бірқатар мәселелер алдымыздан шығып, олар бірте-бірте шешіліп жатыр. Осы мәселелердің шешілуіне ассамблеяның қосылуы және ұлттың модернизациялауы, тұтас ұлттың жаңғыруы мәселесін бүгінгі сессияға қатысатын 1,5 мың адам қосылып талқылайтын болады. Оған ассамблеяға мүше барлық азаматтар, этно-мәдени бірлестіктердің жетекшілері, саяси партиялардың өкілдері, азаматтық қоғамның өкілдері барлығы қатысып отыр. Бүгін енді президент жаңа жағдайдағы президенттік өкілеттілігін Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевқа тапсырғаннан кейінгі өзін Нұр Отан партиясының төрағасы, ассамблеяның төрағасы ретінде жаңа сипатымен жаңаша өтетін сессия болатынына біз сенеміз. Сатбек Абдрахманұлы, уақытыңызды бөліп студиямызға келгеніңіз үшін рахмет. Құрметті көрермендер, тікелей байланыста болған сарапшы парламент мәжілісінің депутаты, Қазақстан халқы ассамблеясы депутаттық тобының жетекшісі Сатбек Абдрахманов. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Жапон студенті дипломдық жұмысын жазу үшін Қызылорда облысына бармақ ниетте. Болашақ филолог 2 жыл бұрын Қазақстанда болған. Қазақ тілін меңгерген студент биыл жазда елімізге келуді жоспарлап отыр. Такура Очи Токио университетіндегі шетел тілдері бөлімінде оқитын студент. Негізгі пәні маңғол тілі болғанмен, 2-ші курстан бастап қазақ тіліне аса қызығушылық танытып, барын тасымен меңгере бастаған. Ана тілімізге деген махаббат жапон тіліне аударылған Алпамыс Батыр эпосын оқығаннан кейін ашылды, дейді студент. Кітапты Сакай Хироки деген осы универде сабақ беретін мұғалімі аударып, қазақ тілі және қарақалпақ тілінен аударып басып шығарған. Сол кітаптан әсер алып, қазақ мәдениеті жайлы білгім келіп кетті. Осы университетте
өтетім қазақ тілінің сабақына қатыстым. Сол кезде мен қазақ тілі өте оңғай екенін байқадым. Мысалға қазақ тілінің жиесі жапон тіліне қатты оқсайды. Сондықтан жапондар үшін үйленуге оңғай болады. Такураға осыдан 2 жыл бұрын білімін шыңдау үшін Қазақстанға бару мүмкіндігі туды. 10 айға созылған оқудың берері мол болды. Енді ол дипломдық жұмысын жазу үшін Қызылорда облысына баруды жоспарлап отыр. Қазір мен Қорқыт ата жайлы зерттеп жүрмін. Қазақстандағы Қызылорда облысына барып, оған байланысты жерлерге барып кірейін деп ойланып жүрмін. Мен Қазақстанға бару үшін аптасына 2-3 күн күзетушім барып жұмыс істеп жүрмін. Сөйтіп ақша жинап Қазақстанға барамын. Дипломдық жұмысын алдағы жылдың басында тапсыру керек. Болашақ филологтың айтуынша, университет қабырғасындағы кітапханада қазақ тіліндегі кітаптар жоқтың қасы. Ал бұл мәселе шешілсе, жапон жастарының қазақ тіліне деген қызығушылығы арта түседі деген сенімде. Кешікпей келемін деп ем, мен түрімін еліндеумен. Арайлым Жақсылық қызы, Айгерім Оразалиева, Хабар 24, Токио, Жапония. Ұлтаралық мәдени байланыс тақырыбын өзбек этномәдени орталығының төрағасы Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі Шерзот Пулатовпен жалғастырсақ. Шерзот мырза, қайырлы таң. Биыл Қазақстанның Өзбекстандағы жылы болып жарияланды. Осы орайда қос елдің барлық салада байланысы нығая түсетіні белгілі. Әсіресе мәдени ынтымақтастыққа көп көңіл бөлінбек. Бұл тұрғыда қандай жоспар түзілді? Әрине, бұл өте қуанышты сәт, өте қуанышты шара деп айтамыз. Өзбекстанда осы жыл Қазақстан жылы болып жарияланды және ашылу рәсімі өтті. Осы елдің, осы біздің Қазақстан мен Өзбекстанның арасында қазіргі кезде мәдени қарым-қатынас өте жоғары мәртебеде осы көтерілген. Осы Қазақстанда да біздің өзбек этносының өкілдері әр түрлі өзінің салт-дәстүрін, өзінің мәдениетін сақтауға жұмыстарын атқарып келе жатыр. Қазіргі күнде Шымкент қаласында өзбек драма театры жұмыс істеп келе жатыр. Оларда осы Өзбекстандағы Қазақстан жылы аясында гастрольдерге барып келіп, осы біздің осы салт-дәстүрімізді, осы мәдениетімізді және қандай деңгейге жеткен театрымызды көрсетіп келді. Одан басқа біздің осы Қазақстанымызда да әртүрлі этномәдени орталықтар жұмыс істеп отыр. Осы өзбек этномәдени орталықтарының саны қазіргі күнде 42-ге жеткен. Оларда осы біздің мәдениетімізді сақтауға және тілімізді сақтауға өзінің үлесін қосып келе жатыр. Бұл барлығы осы біздің елімізде осы саясатты, яғни мәдениетті, тілді сақтау саясатының арқасында болып жатқан жұмыстар деп білеміз. Жалпы елімізде әртүрлі ұлт өкілдерінің салт-дәстүрі мен әдет-ғұрыптарына үлкен құрметпен қарайды. Әр ұлт өз ана тілінде білім алу үшін жағдай жасалған. Республикада өзбек тілінде жалпы қанша мектеп және балабақша жұмыс істейді? Әрине, біздің Қазақстанымызда қазір күнде әртүрлі этностарға әртүрлі жағдайлар жасалған, өзінің тілін сақтауға. Өзбектер туралы айтсақ, қазіргі күнде 136 мектептер бар. Олар көбісі Түркістан облысында, Шымкент қаласында қалыптастаған. Олар аралас мектептер, әрине, бірақ олардың ішінде 14 толық өзбек мектептер жұмыс істеп келе жатыр. Олар осы өзбек тіліне және өзбек тілде сабақтарды беріп, осын жұмысын атқарып келе жатыр. Одан басқа мынау мектептерді, мәселен, Нұр Сұлтан қаласында, Алматы қаласында, орталықтарының аясында жексенбілік этнолингвистик мектептер ашылған. Оларда осы жексенбі күндері балдарға сабақтарды беріп жатыр. Әрине, оңтүстікте өте көп балабақшалар бар. Оларда да осы өзбек тілінде жүргізетін балабақшалар өте көп. Олардың саны күнден күнге көбейіп келе жатыр. Қазіргі күнде Тараз қаласында өзбек мектебі бар. Бұл барлығы осы мәдениетке және осы тілді сақтауға мемлекет тарапынан үлкен көмек деп білеміз.
Шарзот Мырза, жауабыңызға рахмет. Жаңалықтарымызды ары қарай жалғастырсақ. Қызылорда облысының шаруалары дән егуді бастады. Аймақ диқандары 178 мың гектарға ауылшаруашылығы дақылдарын себетті. Оның 83 мың гектары күріш. Шаруалар егістік жұмыстарын мамырдың аяғына дейін аяқтап суға бастырмақ. Биыл күріш егісі 100% жоғары репродукциялы тұқыммен себілетін болады. Дала күні семинар кеңесінде ауылшаруашылығы саласын цифрландыру қажеттігі айтылып, егін егу мен жинауда нәтижелі жоғары агротехникалар таныстырылды. Шарада тыңайтқыш себетін агродрондарды пайдалану, жаңа технологияларды өндіріске енгізу, дақылдардың өнімділігін артыру және алқапты тиімді суарландыру жайы талқыға түсті. Қазір таңда шадарға түсіп атқан судың көлемі 1,4 мың кубометр құрап отыр. Шадарадағы су 5,2, Көксарайда 2 миллиардтай су бар. Жалпы осы су біздің биылғы жылғы егіске толық жетеді деген жаңағы кепіліміз болып тұр. Сондықтан шаруашылықтар өз тарапынан тағы да қазір насостарды алу мәселесі және гидробекеттерді жөндеу, гидроқұрылымдарды жөндеу, каналдарды тазалау жұмыстарын жүргізуде биылғы жылы су тапшылығына біз деген осындай дайындықпен келіп тұрмыз. 2020 жылы Қазақстан халқы ассамблеясына 20 жыл толады. Елімізде мыңнан аса этномәдени бірлестіктер жұмыс істейді. 39 достық үйі бар. Түрлі ұлт өкілдері еліміздің экономикасының дамуына өзінше үлес қосуда. Бұл туралы іскердің сайдарында әріптесім Мерей Мұратханқызы кеңірек айтып береді. Мерей, тізгін өзіңізде. Рахмет, Марал. Иә, өзіңіз атап өткенде этномәдени бірлестіктер жанынан 135 жастар ұйымы ашылған. Онда 22 мыңнан аса еліміздің жас азаматы еңбек етуде. Араларында қайырымдылық қолын созып жүрген меценаттар да бар. Ал біз аздаған уақытта қайта қауышамыз. Алыстамаңыздар. Елімізде қайырымды кәсіпкерлер көбеюде, олар баспанаға мұқтаж отбасыларға қамқорлық жасап, пәтер сыйлауды қолға алған. Ақмола өңірінде жергілікті кәсібиелері 40 жанұяға үй әпермек. Облыстық әкімдікпен меморандум жасасқан кәсіпорындар биылдың өзінде 13 әулетті баспаналы етпекші. Игілікті іс рухани жаңғыру бағдарламасының туған жер арнайы жобасы аясында жүзеге асады. Алматы облысында да мұқтаж жандарға пәтер сыйлап, ел ықыласына бөленіп жүргендер көп. Қазір мұнда 43276 адам тұрғын үйге дегенде тұр. Ал елімізге белгілі Харекет қайырымдылық қоры 90-шы пәтер кілтін иесіне табыстады. 1000 теңгеге баспана жобасының жемісі бұл. Ресейдегі шағын және орта бизнес өкілдері қайырымдылықтан да кенде емес. Бизнесмендердің 30% осылай жауап берген. Әсіресе ақшалай азық-түлік киім-кешек түрінде көмек ететіндер көп. 25% еріктілер. Кәсібиелері балалармен қиын жағдайға тап болған ересектерге, қарттарға қол ұшын созады. Дегенмен былтыр Ресейде табысы аз адамдардың да қайырымдылыққа ден қойғаны белгілі болды. Әсіресе жастардың белсенділігі артқан. Әлемнің қайырымдылық рейтингісінде ресейліктер 4 жыл қатарынан үздік жүздікке енді. Шығыс Қазақстандағы Курчатов алаңы әлде Алматы облысындағы үлкен ауылы. Елімізде атом электр станциясы салынады. Бірақ құрылыс қай уақытқа бенжеленгені белгісіз. Бұған дейін Владимир Путин Қазақстанда атом электр станциясын салуды ұсынған болатын. Естеріңізде болса, еліміздегі жалғыз атом станциясы Ақтау қаласында болған. Бүгінде энергияның бұл түрі қолданылмайды. Ал мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев мұндай станцияның пайдалы тұсын жіктеп берді. Қазақстан 2030 жылға қарай электр қуаты тапшылығын сезінуі мүмкін. Сондықтан біз бұл мәселені бүгіннен шешуіміз керек. Десе де атом электр станциясын салуда халықтың пікірін міндетті түрде ескереміз. Қазір мұндай станцияларды қауіпсіз етудің түрлі технологиясы бар. Ал атом электр станциясын салсақ, жаңа жұмыс орындарын құрып, елдегі энергетикалық тәуелсіздікті қамтамасыз ете аламыз. Еуропа орталық банкі ірі банкнот саналатын 500 еуроны нарыққа шығармайтын болды. Оған 211 800 теңге көлеміндегі ақша заңсыз мақсатта қолданылады деген күдік себеп. Жалпы мұндай шешім 2016 жылы қабылданған. Еуроодақ мүшелері аталмыш банкноттан үстіміздегі жылдың басында бас тартқан. Енді Германия мен Австрияда бір шешімге келді. Қазақстандағы қор биржасындағы доллардың орташа бағамы 380 теңге 89 тиынға тең. Мендегі ақпараттар легі осындай болды. Экономикамыз қуатты, әр күніміз шуақты болсын. Марал, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Мерей. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз.
Шығыс Қазақстанда отандық сүт өнімдері бәсекеге қабілеттілігін күшейтіп, көпшіліктің сұранысын қанағаттандырып отыр. Осы салада жетістікке жеткен іскер азаматтардың бірі семейлік фермер Марат Қалиханұлы. Ол бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы арқылы кәсіпкерлікті дамыту қорынан жеңілдетілген несие алып, асыл тұқымды мал және сүт өндіруге қажетті шетелдік құрал-жабдықтар сатып алған. Бүгінде бұл жерде өндірілетін сүт өнімдеріне жергілікті халықтың сұранысы жоғары. Шаруашылықта таңертең және кешке сауылған сүт осында арнайы көліктермен жеткізіліп, қатаң тексеруден өтеді. Тәулігіне 13 тоннадан артық сүт өңдеуге қауқарлы цехта қазір 17 түрлі өнім шығарылады. Айран, қаймақ, ірімшіктен өзге инновациялық өнімдер де бар. Сорпаға қосатын кәдімгі сорпа құрт, оны қайнатамыз өзінің температурасында. Оны түбі күйіп кетпеу керек, араластырып, бір қалып температурада. Соңға қазақтар ет жемей отырмайды ғой. Сорпаменен сорпаға қосатын құрт. Ол өте сұранысқа жоғары, соны биылдан бастап шығарып жатырмыз. Осыдан 10 жыл бұрын шаруашылықтың іргетасы қаланғанда 7 адам еңбек ететін 50 бас сауын сиыр бар еді. Бүгінде мұндағы мал басы 600-ден асып, жұмыс орындары 160-қа жақындаған. Осыдан бірнеше жыл бұрын фермер кәсіпкерлікті дамыту қоры арқылы 80 миллион теңге несие алып, оған асыл тұқымды сиырлар мен германиялық озық құрал-жабдық сатып алыпты. Тағы да Ресеймен договорға отырып жатырмын, тағы да сүтіне қосымша 150 бас сиыр әкелейін деп. Өйткені мынау ел басында отырған азаматтардың дұрыс қойған саясаттарын ауылға деген бағдарламасының арқасында міне жақсы-жақсы жетістіктерге жетіп жатырмыз. Халқымыз, ауылдағы азаматтар, азаматшылар міне жұмыспен қамтамасыз етіліп жатыр. Биылғы жылы тағы да қосымша сиыр алсақ, қосымша тағы да жұмыс орны ашылып, тағы да ары қарата жұмыс көбейеді. Қазір көктемгі төл алуы науқаны қызғаншақ. Ауыл тұрғындарының еңбекке деген ынтасы жоғары. Жалақылар тұрақты, көңіл күйлері көтеріңкі. Шаруашылық биыл мемлекеттің қолдауымен лизингке бірнеше трактор, комбайн алуды да жоспарлап отыр. Бұл мал азығын дайындауға үлкен көмек дейді фермерлер. Ал сүт өнімдерінің түрлері көбейген сайын Семей, Өскемен қалалардан өзге аудандарға да тасымалданбақ. Болат Көгінайұлы, Медет Өмірханов, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Семейден. Түркістан облысының бағбандары ауыл шаруашылығы саласында алдыңғы қатарлы технологияларды қолдана отырып, бау-бақшаны дамытудың тың тәсіліне көшті. Мәселен, Жетісай ауданындағы жеремген диқан Ербол Ералиев 40 гектар жеріне жүзімнің жаңа 9 сұрпын жерсіндіріпті. Жүзім көшеттерін бағбан Украинаның Одесса қаласынан алдырған. Себебі көршілес Өзбекстан, Тәжікстаннан келетін өнімдерге төтеп беріп, бәсекеге қабілетті болуымыз қажет. Ал Орта Азияда дайындалған жүзім түрімен шетел нарығына шығу қиын, дейді бау-бақша иесі. Бағбан 40 гектар алқапқа егілген шетелдік жүзімнен 20 тоннаға жуық өнім жинаған. Мұнда тамшылатып суғару әдісі қолданылады. Ал бауға қажетті құралдарды кәсіпкер өз кәсіпорнында дайындайды. Қазір енді бұны 2-ші жыл ғой, основном жүзім тәртіп бойынша 4-ші жыл болу тәртіп беріледі де, но бұл жылдың өзінде біз гектарына 2 тонна дайып пландастырып отырмыз. Біз енді бәрін бірдей пісетін қалған жоқпыз. Пайтапына пісуге сатуға қолайлы болсын, енді елде бір сөз бар ғой. Егеге білген диқан емес, сата білген диқан дейді ғой. Соған қарап біз әрекет жасаймыз. 110 күндігі бар, 115 күндігі бар, 117 күндігі бар. И сонда пайтапны қылып біз дайындағанбыз. Жамбыл облысында кәмелеттік жасқа толмаған қызды өлтірді деген күдікпен 37 жастағы ер адам ұсталды. Ол өз кінәсін бірден мойындаған. Өскемендегі шағын аудандардың бірінде жол қиылысында қазылған орға жеңіл көлік құлап кетті. Ал Павлодар облысында заңсыз балық аулап жүрген браконьерлер ұсталды. Еліміз бойынша болған оқыс оқиғалар дәріптесім Олжас Керейхан арнайы айдарға топтастырды. Жамбыл облысында кәмелеттік жасқа толмаған қызды өлтірді деген күдікті ұсталды. 37 жаста Қаратау қаласының тұрғыны. Арнайы брифинг кезінде күдіктіге қатысты біраз жағдай мәлім болды. Полицейлердің мәліметі бойынша отбасылы бұрын ұрлық дерегі бойынша да істі болған. Тергеу тексеру кезінде күдіктінің үйінен заттай айғақтар табылды. Облыстық полиция департаменті бастығының айтуынша күдікті қазір кінәсін толықтай мойындаған. Алдын ала болжам бойынша жасөспірім басынан жарақат алған болуы мүмкін. 37 жастағы азаматтың мұндай жантүгіттіргіш әрекетті не үшін жасағанын әзірше
жарыланбай отыр. Егер оның қылмысы дәлелденсе, 15-25 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Қазір ол тергеліп жатыр. Біз бірнеше күннен кейін барлығын анық айта аламыз. Бірқатар сот медициналық сараптамалар кешені тағайындалды. Нәтижесі бір айдың көлемінде белгілі болады. Қазіргі уақытта қылмыстық кодексінің 99-шы бабы 2-ші бөлімімен сотқа дейінгі тергеу амалдары жалғасуда. Өскемен қаласындағы Менавное кентінде 4 жолдың қиылысында қазылған орға жеңіл көлік құлап кетті. Ол қарсы бағытта келе жатқан джип көлігін өткізген соң бұрылып барып, келесі жолға түспекші болғанда аударылған. Көшеде қойылған бейнебақылауда көрініп тұрғанда жеңіл көліктің 4 дөңгелегі төбесіне қарап жатыр. Куәгерлердің айтуынша жараның тереңдігі 1,5 метрдей болады. Ал құтқарушылар арада 2-3 сағат өткенде келген. Көлік ішінде жүргізуші ғана болған. Ол тек басынан жеңіл жарақат алыпты. Қарағандыда жеңіл автокөлік пен мотоцикл соғысып қалды. Автокөлік сол жердегі мейрамхананың алдынан 2-ші дәрежедегі жолдан басты жолға шыққан. Сол кезде негізгі бағытпен бара жатқан екі аяқты көлік келіп соғылған. Куәгерлердің айтуынша мотоцикл кетіп бара жатқан жол басты бағыт саналады. Алайда ол жерде ешқандай бағдаршам жоқ. Оқыс оқиғаның салдарынан мотоцикл алдыңғы бөлігін күл-талқан шықса, жеңіл көліктерді біраз жері бүлінген. Ал қанша жолаушы жарақат алғаны әзірше белгісіз. Ал Алматыда екі жүк көлігі соғылып қалды. Оқыс жағдай Жандос пен Сайын көшелерінің қиылысында болды. Екі ауыр көлік бірінің соңынан бірі келе жатқан. Тек бағдаршамның қызыл түсі жанғанда екі жүк көлігінің тежеуші дер кезінде істемей қалып, жоғарғы жылдамдықпен кетіп, алдындағы қобаның артқы шанағына соғылған. Жол апатының салдарынан екінші КамАЗ-дың жүргізушісі жарақат алып, ауруханаға жеткізілді. Семейде көпірден Ертіске секіріп кеткен әйел құтқарылды. Қалалық полиция басқармасының кезекші бөліміне түскен хабар бірден барлық патрульдік қызметтерге таратылады. Оқиға болған жерде ең жақын жерде полицияның кіші лейтенанты Аслан Бегәділов бастаған қызмет тобы жүрді. Ол хабарды алған бойда Ертіс жағалап жүгіреді. Ағып бара жатқан әйелдің тұсына келгенде судың суығымен қатты ағысқа қарамастан бірден суға секіреді. Арадағы біраз арпалыстан соң жағаға алып шығады. Осы тұста патрульдік көлік пен басқа әріптестері де көмекке келеді. Қазір суға батқан әйел аурухананың жансақтау бөлімінде жатыр. Жағдайы бір қалыпты. Ол 1959 жылы туған азамат екен анықталды. Солтүстік Қазақстан облысында шағын көлдердің бірінде ұсақ алабұға қырылып жатыр. Жағаға шығып қалған балықтарды жергілікті тұрғындар видеоға түсіріп әлеуметтік желіге салған. Осыдан соң облыстық табиғат қорғау прокуратурасы мен экологтар көлге барып жағдайды тексерген. Ал шағын көлді жергілікті бір кәсіпкер жалғалған анықталған. Ол жақында өсіру үшін көлге ұсақ шабақтар жіберген. Алайда кәсіпкер көлдегі балық осы шабақтарды жіберген соң қырылды деген болжаммен келіспей отыр. Қазір қырылған балық биологиялық, ал көлдің су химиялық сараптамаға жіберілді. Павлодар облысындағы Железин ауданында табиғат қорғау полициясының инспекторлары Ертіс өзеніне жақын ауылдардың маңынан қармақтаумен балық аулаған Павлодар қаласының екі тұрғынын ұстады. Броконьерлер балықты аулауға тыйым салынған құралдарды қолданған. Тексеру кезінде ешқандай рұқсат құжат та көрсете алмаған. Олардың көксерке, ақтабан, алабаға сияқты жалпы салмағы 50-ге жуық балық пен ұзындығы 20 метр 8 дана қармақты ау тәркіленді. Ал броконьерлерге қатысты әкімшілік құқық бұзушылық бойынша хаттама толтырылды. Жақан жаңалықтарымен жалғастырсақ, Ливияның Халифа Хафтар армиясының әскері мен ұлттық келісім үкіметі арасындағы қақтығыс әлі де басылар емес. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, Триполидегі оңтүстігіндегі Эйнзар ауданында ұлттық келісім үкіметінің жасағы Хафтар әскерін ығыстыра алды. Басқа аймақтарда жағдай ушығып тұр. Халифа Хафтар әскері шаһардың халықаралық әуежайын басып алмақ ниетте. Айта кетейік, сәуірдің 4-ті күні басталған ұрыс салдарынан 300-ге жуық адам қаза тапты. 1300-ден астам тұрғын жарақат алды. Бұл туралы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мәлімдеді. Елдегі атыс шабыс салдарынан 32 мыңнан астам адам баспаналарын тастап кетуге мәжбүр болды. Венесуэланың оппозиция жетекшісі Хуан Гуайдо халықты мамырдың бірі күні ел тарихында ең үлкен шеру өткізуге шақырды. Сөйтіп Николас Мадуроға қысым көрсетіп, оны биліктен кетіруге күш салу керектігін жеткізді. Айта кетейік, Хуан Гуайдо қаңтар айында Венесуэладағы билікті уақытша қолға алатынын мәлімдеп, өзін ел басшысымын деп жариялады. Оны ақш бастаған әлемнің көптеген елі қолдау көрсетті. Ал әскер күшіне сүйенген Николас Мадуроға Ресей, Қытай, Түркия көмектесуде. Бірақ жағдай тығырыққа тірелген. Себебі Мадуро оппозиция жетекшісі ақштың қуыршағы деп билікті беруден бас тартуда. Ал елдегі экономикалық дағдарыс америкалық санкциялардың салдары дейді.
Мүмкіндігі шектеулі жандар үшін қолайлы жағдай жасалған әлемде біраз елдер бар. Бірақ көш басында Бразилия мемлекеті келеді. Халықаралық сарапшылардың пікірі осындай. Ондағы жергілікті үкімет әлеметтік қолдауға жыл сайын бірнеше миллион реал бөліп отырады. Игі іске жеке компанияларда жиі атсалысып тұрады. Толығырақ келесі бейнематериалда. Мүмкіндігі шектеулі жандар үшін ең қолайлы ел Бразилия. Өйткені жергілікті билік әлеметтік жобаларды барынша жүзеге асырып келеді. Үкімет жаяу жүргінші жолдары мен арнайы көліктер санын артыру үшін қомақты қаржы бөледі. Мүмкіндігім шектеулі жан ретінде айтарым, бізге жергілікті биліктің назар аударғаны маңызды. Өзгелер үшін масыл болмаған жақсы сезім. Арбаға таңылғандар үшін таяуда таксофондар пайда болды. Әлеуметтік зейнетақы көлемі өседі деп үміттенеміз. Бұл елде мүгедектер еңбекке жарамды болса, жұмысқа қабылдануы тиіс. Заң осындай. Сондай-ақ жұмыс берушінің болашақ қызметкерге қоятын сұрақтар тізімін де қысқартқан. Біз әр айда мемлекеттік және жеке компанияларды тексереміз. Мүмкіндігі шектеулі жандардың қызметтегі жай-күйін бақылауға аламыз. Жұмыс беруші тарапынан қысымның бар жоғын анықтаймыз. Туындаған мәселені қысқа уақыт аралығында шешуге тырысамыз. Мысал үшін жуырда фирмалардың бірін арнайы лифт орнатуға міндеттедік. Адамдардың физикалық мүмкіндігі әртүрлі, бірақ оларға жасалатын қолайлы жағдай бірдей болуы керек. Бразилиядағы қоғамдық орындар, яғни қонақ үй, стадион, мейрамхана аналар үшін де талаптар осындай. Мүмкіндігі шектеулі жандар үшін, 12 мүшесі сау азаматтар үшін де. Бұл үйреншікті әрі қалыпты жағдай. Ал мүгедектерді кәсіби тұрғыда дайындау, оларды медициналық тексеруден өткізіп, қажетті құралдарын алып беру тегін жүргізіледі. Барлық қаражат жергілікті бюджет пен қайырымдылық қорларынан бөлінеді. Айнұр Қуатқызы, Мирлан Алтынбек, Анна Орлова, Герберт Рейс, Хабар 24, Бразилия. Енді шетелдің баспасөз беттерінде жарияланған қызықты мақалаларға шолу бастақ парадығарына қосылу болсын. Қытайда 37 мемлекеттің басшысы қатысқан бір белдеу бір жол форумы аяқталды. Алқалы жиынға Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпиннің шақыруымен Қазақстанның тұңғыш президенті қауіпсіздік кеңесінің төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев та қатысты деп жазады Майничи басылымы. Қытай осы бастама шеңберінде Азия мен таяу шығыстағы және Еуропа мен Африкадағы инфрақұрылым желілерін кеңейтуді көздеп отыр. Осылайша көне Жібек жолының бойында орналасқан мемлекеттерді өзара байланыстыру туралы мақсатына қол жеткізбек деп жазады материал авторы. Үш күнге созылған кездесу барысында Қытай басшысы негізгі баяндамасын оқып бірлескен коммюнике туралы мәлімдеді. Сонымен қатар басқа елдердің басшыларымен екі жақты келіссөздер өткізді. 2013 жылдан бері Бейжің бұл жобаларға 90 миллиард доллар инвестиция салған екен. Иранға жарияланған америкалық санкциялардың кесірінен мұнай нарығында аласапыран орнауы мүмкін деп жазады Süddeutsche Zeitung авторы Виктор Гойтка. Иран экспорты нарықтан шығып кеткен соң қара алтын тапшылығы күшеюі ықтимал. Өткен аптада ақштың мемлекеттік хатшысы Майк Помпео Иран мұнайының экспортталуына үзілді кесілді тыйым салынатынын мәлімдеген еді. Яғни Вашингтон мен достық қатынаста болғысы келсе Қытай мен Жапония немесе оңтүстік Корея енді Ираннан бір тамшы мұнай сатып ала алмайды. Бір кездегі мұнай державасы Венесуэла былыққа батты. Ал мұнайға бай Ливияда содырлар ел астанасы Триполиге таласып, үкімет әскерімен соғысып жатыр. Осының салдарынан нарықта күн сайын мыңдаған баррель мұнай жетіспейді. Енді Иран мұнайына да тықыр таянса, жығылғанға жұдырық болмақ деп жазған автор, кемінде 900 мың баррель мұнай қажет деген сарапшылар пікірін алға тосады. Демек, бұл сала тағы да құбылмалы болғалы тұр. 2 мамырдан бастап 8 мемлекеттің Иран мұнайын сатып алуына тыйым салынады. Бұл мұнай өндіруші елдерге де ауыр тимек. Дегенмен биржаға Сауди Арамко мемлекеттік концернін кіргізбек болған Сауд Арабиясының ғана мұртын балта шаппайды. Трамптың мұнай нарығындағы ұстанымы доллардың негізгі валюта ретіндегі ықпалын төмендетуі мүмкін.
ай бетінде үйілген темір-терсектен қалай құтылған жөн. Сайт басылымы бұл планетада да жер бетіндегідей керексіз қалдықтардың көбейгені туралы жазыпты. Жүрдек техника, роверлер, жалаулар мен зымранның бөлшектері, құлаған ғарыш қондырғылары тағы басқа жерден жеткен қалдықтардың салмағы бүгінде 200 тоннаға жуық. Бірақ айдағы жағдай жер шарынан мүлдем бөлек. BT Science деп аталатын неміс стартапы кішкентай екі ровердің көмегімен адамдардан қалған қалдықтардың көлемін анықтап, ғарыш пен күн сәулелерінің әсерін зерттемекші. Қазір фирма өз жобасына қажетті қаржыны жинауға кіріскен. Компания активінде айға ұшуға қажетті 100 миллион евро жоқ, бірақ дербес модульді құрастыру жұмыстары басталып кетті. Қондырғы келер жылы ұшырылмақ. Мұндағы мақсат айдың солтүстік бөлігіне қонған Аполлон 17 орнын зерттеу деп жазады Азындорп. Жасөспірімдерді фаст-фудтан бас тартуға қалай үйретуге болады? Мұның жауабын Таймс басылымынан оқи аласыздар. Балаларына пайдалы тағам беру қазір көптеген ата-ананың басты уайымына айналған. Өйткені балаларға қандай тамақтың пайдалы екендігін түсіндіру оңай емес. Дегенмен ғалымдар тығырықтан шығар оңай жолды тапты. Балалардың қарсылығын өздеріне қарсы қолдануды ұсынған мамандар алғашқы тәжірибені 13 жастағы жасөспірімдер тобына жүргізіпті. Осылайша балаларға ойдан шығарылған жаңалық оқытылады. Мұнда ірі азық-түлік компанияларын басқаратын алпауыттардың балаларды тәтті, майлы тағамдармен қызықтыру үшін миллиардтаған ақшаны жарнамаға жұмсаған айтылады. Бір қызығы, жасөспірімдер бұл жаңалыққа кәдімгідей сеніп қалған. Осылайша асханаға келгенде балалар пайдалы тағам түрлеріне көшіпті. Тосын жаңалық әсіресе ұлдарға қатты әсер еткен. Олар зиянды тағамды тұтынуды 3-тен 1-ге қысқартқан. Ал пайдалы тамақты насихаттау жұмыстары сынаққа қатысушыларға ешқандай әсер ете алмады, деп жазады басылым. Зиянды тағам өнімдерінің маркетингі адамдардың көңілін көтеріп, өздерін бақытты сезіну үшін арнайы жасақталған. Біздің бастамамыз жас буынның тағам өнімдерін сатушыларға көзқарасын өзгертті, дейді Чикаго университетінің өкілі Кристофер Брайан. Хабарымызды жалғастырамыз. Оралда техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарының студенттері арасында WorldSkills Орал өңірлік чемпионат өтіп жатыр. Байқау барысында болашақ маман иелерінің өз кәсіптерін қаншалықты меңгерген сұраққа түседі. Үздік шыққандары ұлттық чемпионатта аймақ намысын қорғады. Биылғы сынның облыстық кезеңіне 155 үміткер қатысып, өзара шеберлік байқасты. Мөлдір Беркқалиева Орал сервис және жаңа технологиялар колледжінде кондитер наубайшы мамандығына оқып жүр. Келешекте өз кәсібін ашуды армандайтын жас мұндай байқаулардың берері мол деп санайды. Мен өз мамандығыма, өзім өмірім және де болашағым деп білем. Бұл мама, егер де өз мамандығыңды сүйе білсең, ол мамандық өзіне жемісін береді. Өз мамандығына ғашық бола білуің керек. Өз мамандығына жай ғана жұмыс ретінде қабылдамай, оны өзімнің болашағым, өзімнің жеп отырған наным деп қабылдау керек. Болашақ дәнекерлеуші, темір жонушы, кондитер және дизайнер секілді мамандық иелерінің шеберлігін бағалауға 148 сарапшы тартылыпты. Мәселен, энергетика саласында оқып жатқан жастар трансформатор зауытында сынақтан өтті. Сарапшылардың қойылған бірінші, екінші орынды, үшінші орынды алған студенттер республикалық жарысқа қатысады. Республикалық жарыстан өткендер бүкіл әлемдік жарысқа қатысады. Біздің жұмыс осы энергетикамен, электромонтаждаумен тікелей байланысты. Электромонтаждау жұмысынан жарыс өтіп, бізде өз үлесімізді қосып, практика түрінен бізде тәлім беріп отырмыз. WorldSkills Орал чемпионаты өңірде биыл 4-ші мәрте ұйымдастырылып отыр. Жергілікті колледж студенттерінің жетістіктері баршылық. Бұған дейін Елордада өткен ұлттық чемпионатта оралдықтар дәнекерлеу ісі, мектепке дейінгі тәрбие аталымдары бойынша жүлделі орындарды еншіледі. Мақсатымыз осы Орал қаласында 24 компетенция бойынша әртүрлі кәсіптік колледждер қатысуда. Бұл мамандықтар конкурсанттардың, қатысушылардың ары қарай дамуына, жетілуіне үлес қосатын үлкен жоба және
және бұл болашақта өздерінің мамандығына әкелетін, өздеріне жетістік беретін, арғара жұмыс жасауларына көмек беретін үлкен ұлттық конкурсымыз. Еңбек нарығында жұмысшы мамандықтар сұранысқа ие. Колледждерді тәмамдайтын түлектердің 70% бірден тұрақты жұмыс орналасатыны соған дәлел. Чемпионат мақсаты да жұмысшы және техникалық мамандықтардың мәртебесін арттыру, бәсекеге қабілетті мамандар даярлау дейді сарапшылар. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал, Хабар 24. Республикамыздың түпкір-түпкірін аралап, жас әншілер іздейтін байқау Қостанайға келді. Бала дауысы сайысының іріктеу сайысында облыстың әр елді мекенінен 100-ден астам жас талант бақ сынады. Бүлдіршіндердің өнерін жұлдызды тәлімгер Данияр Өтеген бағалады. Айта кету керек, былтырғы өнер додасында осы Тобыл өңірінің тумасы Исатай Болатхан топ жарған еді. Ол Қазақ ұлттық өнер академиясының оқу грантын иеленіп, жақында Гонконгтегі Диснейлендтен оралды. Жас таланттың талабын таста түсетін байқау осымен 4-ші рет ұйымдастырылып, бүгінде халық ілтипатына бөлінген үлгерген. Қостанайлық балалар өте талантты, олардың дауыстары, қоңыр дауыстары, яғни әртістік шеберліктері бізді таңғалдырып, тамсандыруда. Қостанай облысы 12-ші облыс, осыған дейін біз Қостанай Көкшетау қаласында болғанбыз, енді бізде 5 қала қалды. Осы Қостанай облысының үш бірдей тумасы дарынды балаларға арналған жас өркен республикалық сыйлығының гран-при жүлдесін иемденді. Байқауға еліміздің әр өңірінен 300-ге жуық үміткер қатысқан. Ақтық сынға шыққандар арасында жеңімпаздарға дауыс беру сайысының ресми сайтында онлайн жүйесінде іске асты. Рудный қаласының тұрғыны Валерия Радивилова жас суретші аталымында топ жарды. Жергілікті көркем сурет мектебінің шәкірті байқауға қазақ мәдениеті мен дәстүрінен сыр шертетін еңбегін ұсынды. Натюрморт жанрындағы жұмысы акварельмен орын. Оны дайындауға 2 аптадан астам уақыт жұмсапты. Енді жас талант кәсіби деңгейде майлы бояулы бейнелі өнерін меңгеріп, ұлттық нақыштағы еңбектерін дамыта түспек. 2020 жылғы жазғы олимпиаданың нақты кестесі белгілі болды. Ұйымдастыру комитеті оны өз сайтында жариялап, билеттер сатылатын арнайы веб-сайт құрған. Жапония олимпиаданы осымен 2-ші рет атқармақ. Жарыстың көбі 1964 жылғы ойындар үшін салынған нысандарда өтеді. Әлемнің ең басты спорт шарасының басталуына бір жылдан аса уақыт қалды. Билеттер алдымен Жапония тұрғындарына сатылатын болады. 9 мамырда арнайы сайтта лотереяға қатысуға тапсырыстар қабылдай бастайды. Содан кейін билеттер еркін саудаға түседі. Бағалары әртүрлі. Топпе барғандарға 7000, ал жеке азаматтарға 9000 теңгеден басталады. Ал олимпиаданың ашылу салтанатына ең арзан билет 42000 теңге шамасында. Ең қымбаты $2700 тұрады. Осы ойындарға барсам деймін, өйткені мұндай мүмкіндік қашан болады. Қазір жасым 66-да. Сол себептен өз көзімен олимпиаданы көру мен үшін маңызды. Әсіресе жүзу, жеңіл атлетика мен марафон жарыстарына барғым келеді. Олимпиаданың басты нысаны ұлттық стадион. Дәл осы жерде 24-ші шілдеде ойындардың ресми ашылу салтанаты өтеді. Ұлттық командалар спорттың 33 түрінен сайысқа түседі. Олимпиада туған жерімде өтетін болғандықтан бәрін өз көзімен көргім келеді. Жұмысым спортпен байланысты. Сол себептен қатысушыларға ерікті ретінде көмектесуді көздеп отырмын. Қазір Токиода тұрып жатырмын. Сондықтан олимпиадаға барғым келеді. Туған қаламда әрине ондай мүмкіндігім болмас еді. Осыған дейін Жапонияда 1964 жылы өткен. 60 жылда бірақ рет туатын осындай мүмкіндікті жіберіп алмау керек. Тамыздың 9-ында ұлттық стадионда олимпиадамен жабылу салтанатын өткізу жоспарланған. Ал көп ұзамай 25 тамызда паралимпиада ойындары басталады. Арайлым Жақсылық қыз Айгерім Оразалиева, Хабар 24, Токио, Жапония. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат қарына қосылып болсын.